дайындаған болатын танымды көріңіздер. QR-код шұғыл жауап деген мағына береді. Дәлірек айтсақ, камера арқылы ақпаратты жылдам тануға көмектесетін код. Ол бүгін қоғамның барлық саласында қолданылып жүр. Кез келген сауда орындарында бір ғана QR-кодпен төлем жасай беруге болады. QR-кодпен кітапта оқуға болады. Елорданың көшелерінде қоғамдық көлік келгенше аялдамадағы кез келген QR-кодты сканерлеп алып, кітапта ашып оқи бересіз. Қазіргі таңда тіпті мейрамханалардағы ас мәзірін сіз QR-код арқылы көре аласыз. Ол үшін кәдімгі камераны қосып, арнайы QR-кодты көрсетсеңіз, міне, ас мәзірі шығады, осылай тапсырыс бере берсеңіз болады. Әсіресе дәл қазір бұл қауіпсіз әрі өте ыңғайлы. Бұл тізім осылай жалғаса береді. Тіпті тұрғын үйлердің арнайы тақтайшасында да QR-код бар бүгінде. Оның бәрі өзгеше, бірдей QR-код ешқашан кездеспейді. Ең қызығы оның әрқайсысы бір ғана төрт бұрыш пішінде жасалады. Ұсақ нүктелер сан түрге енсе де мұна үш тор көз қаз қалпында қалады. Ал QR-кодтың тарихы Жапониямен байланысты. Ірі өндірістік компания жұмыс барысын жеңілдету үшін штрих-кодтан да тез сканерлейтін дүние ойлап табуды мақсат етеді. Кеме қызметшісі Масахиро Хара 2 жыл бойы тынымсыз ізденген. Сөйтіп 1994 жылы алғашқы QR-код жасалған. Ол Морзе әліпбиіне негізделген. Жоқ, оны дыбыстауға болмайды, тек түртісі ұқсайды. Ең минимал нұсқасы 21:21 пиксель, ал ең ірісі 177:177 пиксель. Ең алғаш онда қолданысқа енгізген желі WeChat болса, онда код көлемі 25:25 пиксель. Бір квадраттан мынадай 16 шаршы шығаруға болады. Ал 25 пикселді модульде 25 тік баған мен 25 көлденең баған бар. Одан 478 өріс шығады. Ал оны түрлендірсе, мынадай нұсқада QR-код жасауға болады. Бұл санды танудың өзі қиын. Ал кодтың қолданылып біту үшін 1 миллиард жыл керек екен. Жалпы QR-кодты жасау қиын шаруа емес екенін ескерсек, одан да аз уақыт кетер. Сонымен арнайы код жасаудың жолы мынадай. Ол үшін біз Google-ға кіріп, генератор QR-коды деп теріп жазамыз, е? Да. Сіздің алдыңызда 10 шақты сайттар шығады. Ішінен қарап, қайсысы сізге ыңғайлы, соны таңдап аласыз. Осы жерде QR-кодты кодтау үшін, мысалы, данныйды жазуға болады, сайттың сілтемесін жазуға болады, телефон жазуға болады. Кез келген дүниенің QR-кодын жасай аламыз, е? Иә, дұрыс. Біз бүгін... Біз іс-шараны жасап көрейік. Біз дәл осы сюжеттің шығатын көнін жазып, көрермендеріңізге сол QR-код арқылы ұсынып көрсек қалай болады? Болады, да, болады. QR-код бізге дайын болып шықты. Дайын болып шықты, иә. Бір ғана түрту арқылы сіз сюжеттің тақырыбы қай арнада сағат нешеде болатын барлығын ақпараттарын осылай көре аласыз. Шын мәнісінде өте ыңғайлы, сіз кез келген әлеуметтік желідегі парақшаңызды немесе email поштаңызды осылай QR-код дайындап, көпшілікке ұсынатын болсаңыз, сізді осылай оп-оңай тауып алады. Жұмысты барынша оңтайландыруға арналған бұл код расында өз функциясын мүлтіксіз атқарып келеді.